Altın Orda 3 ғасырға жуық Еуразия құрлығының басым бөлігінде өмір сүрген алып империя. Ол сол аумақтағы көптеген халықтардың тарихы мен мәдениетінде терең із қалдырған мемлекет ретінде белгілі. Бірақ зерттеушілер Алтын Орда атауының шығуына байланысты түрлі пікір айтады. Бірі бұл орыс тіліндегі Золотая Орда, яғни Бату ханның алтын түсті үйлерден тұратын салтанатты қаласының атынан шыққан десе, енді бірі Моңғолдың билеуші руы да өздерін алтын әулет деп атаған. Алтын Орда атауы да осыдан шыққан болуы мүмкін дей. Ғалымдар 16-17 ғасырдан бері Алтын Орда деп осы ұлы ұлысты айтып кетті. Соған байланысты аға сол Алтын Орда, Золотая Орда деген мына сол мемлекеттің атауы солай болып кетті. Бірақ нақты сол кезде көбінесе ұлы ұлыс деген термин жүрді. Менің ойымша ұлы ұлыс деген терминге қайтқанымыз жөн. Анау Алтын Орда, Золотая Орда деген кейін пайда болған сол мәскеуліктер, ресейліктердің айтуымен солай кетті. Бату хан негізін қалап, Берке хан іргесін бекіткен Алтын Орда қазіргі Ресей, Украина, Молдова, Қазақстан және Кавказ жерін қамтыған алып аумаққа иелік етті. Олар ислам, христиан, тенгриян және басқа діндерді ұстанып, ұйғыр жазуын қолданған, шағатай тілінде сөйлеген. Түрлі ұлыстардан құралған халықтың этникалық құрылымы да әртүрлі. Алтын Орданың орны ерекше қазақ тарихында. Себебі жалпы қазақты қазақ қылған осы Алтын Орда дәуірі. Неге десеңіз, осы кезде мына ұлы даланы мекендеген халық өзінің өркениеттік таңдауын жасады. Ал енді 13-ші ғасырдан бастап, осы Алтын Орда кезеңінен бастап, мына қазіргі біздің білетін көшпенділердің екі үлкен қанатқа бөлінуі, бір жағынан шығыста мысалы қазіргі моңғолдар, ол буддалық моңғол тілде сөйлейтін және батыста түркі тілдес мұсылмандар екі өркениетке бөлініп кетті. Қазақ сол екінші өркениеттің дала, ұлы дала өркениетінің сол түркі мұсылман бұтағының өкілдері. Алтын Орда тарихында ислам діні айрықша рөл атқарды. Әсіресе 13-15 ғасырлардағы халықтардың дамуына, мәдениетіне, этникалық сипаттағы этностардың қалыптасуына тигізген үлесі айрықша болды. Тіпті экономикалық тұрғыдан ілгерілеуі де осы кезеңмен тұспа-тұс келді. 14-ші ғасырдың басынан бастап Алтын Ордада мәдениеттің дамуы, жазба әдебиеттің дамуы, ғылымның дамуы басталады. Тәңірліктен немесе буддизмге көшкен елдерге, көшпелі елдерді салыстырсақ, ғылымның, әдебиеттің дамуы әрине сол мұсылман елдерінде болды. Дамыған өркениетті елдердің қатарына қосылды Алтын Орда ислам дінін қабылдағанда. Оны мойындау керек. Кейбір деректерде қазақтар тек Алтын Орда ыдыраған соң пайда болған, оған алып империяның қатысы жоқ деп айтылады. Ал ресейлік антропологтар керісінше Алтын Орда көшпенділерінің бас сүйегін, қаңқасын зерттей келе ортағасырлық жасампаз жұрттың бет пішініне, қазіргі халықтардың ішінде пошымы жағынан тек қазақтар қатты ұқсайтынын айтып отыр. Ел ғалымдарының бұл төңіректегі тоқтамы мынадай. Қазір 300 алсаңыз жалайыр. Жағалбайлы, Алшын, Исін, Дулат, Арғын, Қыпшақ, Керей, Найман. Бүкіл Алтын Орда құрамында табасыз. Сондықтан сөз жоқ, қазақ ұлты да, қазақ хандығы да саяси құрылым ретінде Алтын Ордадан шығады. Оған ешқандай күмән болмау керек. Қазақ хандығы бұл жаңадан құрылған мемлекет емес. Біз есіңізде болса, Қазақ хандығының 550 жылдығын атап өттік қой, жаңа мемлекет құрылды деп әлгі сериал Қазақ хандығы деген шықты, сол жерде көрсетеді, бір жаңа мемлекет құрылғандай. Деректерде де ол көрсетіліп жатыр. Бұл жаңа мемлекет емес, бұл сол ұлы ұлыстың жалғасы. Алтын Орда хандығы 300 жылға жуық өмір сүрді. Одан ары берік мемлекеттік бірлестік бола алған жоқ. Оған халықтың әлеуметтік және мәдени даму дәрежесі, экономикалық негіздерінің төмен болуы себеп болса керек. Феодалдық қатынастар дамыған сайын ішкі сыртқы байланыстар шиеленісе түсті. Тек 1357-1380 жылдар аралығында Алтын Орда тағында 25 хан отырған екен. Алтын Орда ұлы ұлысы сырттан кеп ешкім таратқан жоқ. Олар іштей ыдырады. Оның бірнеше себебі болды. Бірінші себебі экономиканы онша дамытып алып кетілмеді. Сондықтан ғой мысалы анау орыстар зеңбірек күні келгенде біздің бабаларымыз әлі айбалта мен найзамен жүрген. Екінші себеп бітпейтін билікке талас, бірін бірі өлтіру, бір келісімге келмеу. Үшінші себеп әмір темірдің соғыстары осы Алтын Орда хандарына қарсы.
Toxtamış qasiresi qarşı jasağan soğustarı bul ulu memleketin quldarawına aqlawın aldı. Joshu ulusunun quruluwa qazaq qandığının şaŋraq köterüwine ayrıqşa ülös qosta. Sonduqtan qazaqtar Altın Ordanın zaŋdı murager dep maqtanışpen aytalamız. Elimiz 2019 yılı Altın Ordanın 750 yıllık meritoyun atap ötti. Endi qalımlar töl tariximizni yüzge, ruğa burmalamay, äli de tereŋ zerttelüwi qajet dep sanaydı.